Екі рет қайнаған суда адам ағзасына ең зиянды заттар күшәләфториттер, нитраттар түзіледі. Құбыр суының құрамында тұздардан бастап минералдарға дейінгі түрлі қоспалар болады. Қызған кезде олардың химиялық құрамы өзгеріске ұшырайды. Осы өзгеріске ұшыраған заттар сіздің ағзаңызға екі рет қайнаған сумен бірге түседі. Суды қаншалықты көп қайнатсаңыз, денсаулыққа соншалықты қауіпті болмақ. Мұндай суда адам ағзасына ең зиянды заттар күшәлі, фториттер, нитраттар түзіледі. Суды бір рет қайнатқанда ол микробтардан тазарады, бірақ сол суды екі рет немесе одан да көп қайнатсаңыз, пайдалы заттар жойылып, қауіпті қоспаларға айналып шыға келеді. Қайта қайнаған судағы зиянды заттардың мынадай қауіптері бар. Күшәлі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, бұл зат денсаулыққа үлкен қатер төндіреді. Күшәлі құбыр суына қажетсіз микроорганизмдерді жою үшін қосылады. Ол мынадай ауруларды тудырады. Перифериялық невропатия, терінің зақымдануы, асқазан ішек жолдарының бұзылуы, қант диабеті, жүрек қан тамыр аурулары, бүйрек аурулары, онкология, яғни рак. Фтор. Су қайнаған кезде фтор қоспалары фториттерге айналады. Гарвард профессорлары бірнеше ондаған жыл бойы жүргізілген зерттеулерге сәйкес, фториттердің теріс неврологиялық әсері бар, және тіпті балалардың психикалық дамуына кері әсер етуі мүмкін. Сондай-ақ ол әйелдердің бедеулігі қаупін арттырады. Нитраттар. Нитраттар тамақ өнеркәсібінде консервант ретінде онсыз да көп қолданылады, алайда қызған кезде олардың қаупі әлде қайда артады. Суды қайнатқанда нитраттар нитразиминдерге айналады, салдарынан ішек, өңеш, ұйқы безі, зәр шығару жыныс жүйесі қатерлі ісігіне тап болады және лейкемия секілді қауіпті аурулар пайда болуы әбден мүмкін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.